Елімізде күту парағына тіркелетін адамдар саны жыл сайын артып келеді. Биылғы жеті айдың өзінде 500-ге жуық адам ағза ауыстыруға кезекке тұрған. Мамандар бұл сан өткен жылдармен салыстырғанда анағұрлым көп деп дабыл қағып отыр. Бұған елімізде мәйіттік донордың тым кенже қалып отырғаны себеп. Жаңылыстармен жалыныштардан тұратын ерте ұққан бала бұл. Қызылордалық 22 жасар Оразбек 3 жыл бұрын бүйрек ауруына шалдығып ем таппай ақыры диализге байланды. Ән айтады, өзінің авторлық шығармалары да бар. Өмірге талпынысы мықты. Ақшам болса шетелге барып ауыстырбақ келер едім дейді бүйректі. Қол байлау қаражат, ол да күту парағында тұр. Оған қатты үміттенбеймін де мен өзімше. Күту парағы біреу трупный донор шығып қалады, маған бүйрек сауығып алады. Қатты үміттенуге де болмайды. Туысқан ағам ойланып жүр ғой, берейін ба, былай сөйлескенбіз. Просто ағам үйленбегенде сол бір жағынан оны да ойлаймын да. Сұрағым келеді, бірақ ол бермей қойса деп настроение түсіп кетеді. 10 тамыздағы дерек бойынша елімізде 3971 адам күту парағына тіркелген. Оразбек сияқты диализге тәуелді 3532 ересек, 92 бала бар екен. Ал бауыр ауыстыруды қажет ететін 169 адам бар, оның 10 бала. Жыл сайын 150-ге жуық адам ағза ауыстыруды күтпей өмірден озып кетеді, ал олардың орнына тағы науқастар қосылады. Жыл сайын донорға үмітті адамдар саны 350-ге жуықтайды. Биыл бұл сан рекордтық көрсеткішке жетіп 500 адам болыпты. Мамандар елімізде мәйіттік донорлық кенже қалып отыр дейді. Ол адамның миы өлді деп тіркелген соң органдарын өзге науқас адамдарға беру деген сөз. Қайтыс болғаннан кейін бір адам кемі 7 науқастың өмірін құтқарып қалады екен. Қазіргі күнде Қазақстанда жүрек, өкпе, бауыр, бүйрек трансплантациясы жасалынады. Ең көп жасалынатыны ол бүйрек трансплантациясы. Бүйрек трансплантациясы және бауыр трансплантациясы тірі донордан және мәйіттік донордан жасалынады. Сондықтан олардың саны көбіректеу. Ал мәйіттік донордан тек қана жүрек, өкпе трансплантациясы тек қана мәйіттік донордан жасалынады, сондықтан олардың саны аздау. Өйткені бізде ең басты мәселе осы трансплантацияның дамымау мәселесі, осы адамдардың келісім бермеуі. 2016-2017 және 2018 жылдары мәйітті мүше алып салу операциялары көптеп жүргізілген. Өйткені ол кезде келісім презумпциясы рұқсат етілген заң болатын. Кейін қоғамдық дүмпу тудырған бап алынып тасталды. Енді адам көз тірісін ЕГОВ порталы арқылы қайтыс болған соң мүшелерін біреудің өмірін сақтап қалу үшін алуға рұқсат ету етпеу туралы тек өзі тіркей алады. Мұндай қызмет 2020 жылы пайда болса да, әзірге келісім бергендер саны 4000 адам ғана. Бас тартқандар 33000-нан асып жығылады. Бір қызығы, қайтыс болған адам бұған дейін келісімін берсе де заң бойынша туыстарынан тағы сұралады. Мәселе осы кезде туындайды. Заңнама қайта қарастырылған кезде сол келісім презумпциясын қалдырамыз деген кезде осындай мысалға осы блогерлердің кесірінен бір 3-4 блогерлер бол осындай ол заңнаманы қабылданса қазір көшеден біреуінің басынан ұрып органын алып қояды. Жүректі подвалда біреуге орган салып береді деген сондай халыққа кері көзқарас туындатты. Дін рұқсат бермейді деп келісім бермейтіндер бар. Сатып алу сату болмау керек. Екіншіден мұқтаждық болмау керек. Яғни өз келісіммен болу керек. Сол қағидаларды ұстанса, яғни трансплантацияда дін жағынан ешқандай қарама қайшылық жоқ. Елімізде трансплантация бойынша операцияның 90% туыстық донор арқылы жасалған. Статистикаға шаққанда тіпті нөлге тең дейді мамандар. Дамыған елдерде керісінше мәйіттік донорлық белең алған. Сондықтан донор іздеп бас қатырмайды олар. Ал бізде білікті кадр, жеткілікті орталықтар бар. Мемлекет жағдай жасап отыр, бірақ мәйіттен орган алу қиын. Көбі бүйрек ауыстыру үшін шетел асады. Мысалға Белоруссияға барып басқа бүйрек салдырып келу құны 35 миллион теңге. Қазақстанда тек туыстан мүше алу рұқсат етілген, яғни елімізде өзге адам бүйрегін сата алмайды, заң бойынша рұқсат жоқ. 10 жылға сотталуы мүмкін. Дегенмен мұндай ұсыныспен келетіндер де аз емес дейді дәрігерлер. Сол баяғы ақшаның жоқтығы итермелейтін болса керек. Ал кейде туыстың бүйрегі де жарамай жатады, қан тобы сәйкес келмейді, бірақ біздің дәрігерлер биыл қан тобы әртүрлі болса да 4 адамға туысқаннан бүйрек ауыстырып салған ТМД елдерінде жоқ тәжірибе.
бірінші приоритетте бізде донор. Өйткені туысқандық донор болғаннан кейін ол донор сау адам. Сау адам 60% бауырын аламыз. Ол операциядан кейін сәтті өту, операциядан кейін аяғын отырып шығып кеткенше дейін бізде тыныштық жоқ былай айтқанда. Ол сау адам. Әлемде мысалы осы уақытқа дейін әлем бойынша 300 мыңға жуық туысқандық бауыр трансплантация жасалса, соның ішінен 18 донор өліп кеткен дерек бар. Ол мысалы 2012 жылдың өзінде Америкада бір клиникада сондай донор қайтыс болды. Операцияның үстінде олар лапароскопия түрінде алған донорды. Сол операцияның үстінде қанат алып, ішті ашам дегенше қан тоқтатам дегенше науқас жүрегі тоқтап, сондай не болған мысалы. Сондықтан бізде Қазақстанда бауыр трансплантациясы, туысқандық трансплантациядан кейін донормен ешқандай не жоқ, өлім жоқ, осложнение дейді, асқынулар жоқ, проблема жоқ. Болған жағдайда? Болған жағдайда, егер донор қайтыс болып жатса, ол больницадан сол клиникада трансплантация лицензиясын алып қояды. Ол программаны жауып тастайды ол больница. Қалайсыз? Жақсы. Жақсы. Іш қалай? Көңіл күй қалай? Көңіл күй жақсы. Аха, міне біздің науқасымыз осыдан екі апта бұрын туысқандық донордан трансплантация жасадық. Иә, ұлы берді. Енді жалпы жағдай тұрақты. Операциядан кейін біз енді 5 күн реанимацияда ұстадық. Сосын 5-ші күні бөлімшеге ауыстырып, қазір осы үйіне шығаруға дайындап жатырмыз. Қалыңыз қалай, қай жақтан келдіңіз? Қалым жақсы, Көкшетаудан келдім. Осы айда екі адамның жолы болып, мәйіттік донордан бауыр салыныпты. Бірақ оның өзінде туысы жоқ адамнан. Рұқсат қажет етілмегендіктен бауыр алынып, өмір сүруіне 3-4 ай ғана қалған адамды құтқарып қалған. Мәйіттік донордан салдық. Трупный донор, неден алып келдік? Қостанайдан. Екеу дедіңіз ғой биылғы жылы? Иә, біреу осы, екіншісі осы кісі. Сәті салып, как раз осы кісі циррозының соңғы стадиясымен келіп, циррозының соңғы стадиясы асқынулармен келіп, мындай емделіп жатқан кезде жаңа донор пайда болғаннан кейін біз тез мәдетте барып алып келдік. Сол мен алып келген донор. Дәрігерлер туыстан бауыр алып салу операциясы қиын өтеді дейді. Өйткені донордан бауырдың 60% алынады. Кейін оны реципиентке салған кезде кішкентай тамырларына дейін жалғауға тура келеді. Ол 10 кейде одан да көп сағатта алатын операция жасау деген сөз. Ал органды тұтастай алып салу әлдеқайда жеңілірек деп отыр. Сондықтан шетелдік дәрігерлер Қазақстанға келіп, біздің жерлестерімізден үйренуге тырысады екен. Мақалалар бар. Қай елде бауыр трансплантациясы жасалынады, сол ел дамыған деп саналады. Не себептен? Трансплантация бастау үшін кодекс, заңнамалар дұрыс болу керек. Сол заң кодекстер дұрыс қабылданады. Бұл елде деген сөз. Екіншіден медицинасын дамыған деген сөз. Ол трансплантациясын жүргізу үшін заманға сай құралдар болу керек. Операцияның кезінде, наркоздың кезінде, реанимацияның кезінде. Ол операцияға екі бригада қатысады. Донорға бір бригада, реципиентке бір бригада. Ол хирургтар жаңағы заманға сай техникамен меңгеру керек. Екіншіден иммунология дейді, отторжениені емдеу болу керек. Инфекцияны емдеу болу керек. Олар трансплантация инфекцияның түр-түрісі көп болады. Үшіншіден реанимация мықты болу керек. Жаңағы 10 сағат операцияны жүргізетін, наркоз беретін дәрігерлер мықты болу керек. Операциядан кейін жаңағы бауырдың жұмыс істеп тұрған, жұмыс істемей тұрған УЗИ-дан дәрігерлер көріп айтып отыру керек бізге. Кровотогы түсіп кетті, кровоток нашарлады, төмендеді сондықтан. Барлық сала, яғни трансплантация болса, барлық сала дамиды, бірдей көтеріледі. Қоғамда адам ауырып, ауруханаға жатып қалса, дәрігерлер қасақана зиян келтіріп, органдарын алып қояды деген түсінік бар. Трансплантологтар елімізде мұндай әрекет жасау мүмкін емес дейді. Мәйіттік трансплантация жасалған кезде біз келесі күні сол пациент жөнінде толыққанды ақпарат беруіміз керек. Ол жерде ешкімнен жасырылмайды, кімге салынған. Ол жердегі бірінші бағанағы мұқтаж пациентті таңдау, яғни автоматты түрде. Адами факторлар бұл жерде шектелген. Мысалға мен таңдамайын, кімге салу керек екенін, басқа біреу таңдамайды. Мысалға ол жердегі бағанағы күту парағында тұрған пациенттердің бағанағы ашелі генотип дейді, бағанағы гистосовместимость дейміз. Сол клеткалары бана бағдарламада енгізіліп қойған мұқтаж пациенттер. Яғни донор пайда болған кезде
донордан банағы қан алынады. Сол клетканы банағы трансфузиология орталығының бана ашылы лабораториясы бізге соны клеткаларын жасап, сол бағдарламаға енгізеді. Және де донор пайда болған бана донор менен мұқтаж пациенттері автоматты жүйеде банағы кімге салу керек екен пациенттер таңдалына. Сондықтан қазақстандық қоғам туыстық донорда мәйіттік донорлыққа өте алмай отыр. Өйткені сенімсіздік көп. Дәрігерлердің айтуынша ешқандай адам сау күнде донор іздеп сабыламын деп ойламайды. Тіпті бұл саланың не екенін де білмейтіндер де бар екен. Басына түскендер ғана түсінетіні тағы бар. Сондықтан кез келгеніміз өзгенің өмірін өз шешімімізбен құтқара аламыз. Біреудің өмірі, жүрегі сіздің жұдырықтай алақаныңызда тұрғанын естен шығармаңыз.